Сәлем достар, 2022 есе. Орнектің мәнін тағыңдар дейді. Мына орнекті шығару үшін, бұл жалпы оп-оңай есе, ешқандай қорықпаңыздар. Бұл орнекті шығару үшін кітаптарыңызға берілген мына таблицаны пайдаланатын боламыз тағы. Яғни бұл мәндерін тауып аламыз да таблицадан. Мысалға, синус пи бөлінген 6 дейді, иә. Синус пи бөлінген 6, мына мәні 2-ден 1-ге тең. Яғни синус пи бөлінген 6-ның орнына біз 2-ден 1-ді қоямыз. Көбейту жақшан ашамыз. Келесі, тангенс пи бөлінген 4-ті табамыз. Тангенс пи бөлінген 4 деген мына мәні 1-ге тең. Яғни тангенс пи бөлінген 4-тің орнына біз 1-ді қоямыз. Плюс косинус пи бөлінген 3-ті табамыз. Косинус пи бөлінген 3, пи бөлінген 3 мына 2-ден 1-ге тең. Яғни косинус пи бөлінген 3-тің 2-ден 1-ді қоямыз орнына. Болды, оп-оңай. Ары қарай уже бұл дегеніміз қарапайым есебіміз. 2-ден 1. 1-ге 2-ден 1-ді қосатын болсақ 2-ден 3 болады ғой, дұрыс па? Яғни мынаған 2-ден беретін болсақ, мына 2-ге 1-ді қосқанда алымына түсіп кетеді, 3 болады, астында 2 қалады. Енді мынау көбейту ғой. Мынау көбейту ғой, мына жерде көбейту ғой. Жақшаның ішінде бізде мынау шығып тұр. Так, енді көбейтетін болсақ, алымын алымына, бөлімін бөліміне 2-ні 2-ге өтем, 4 болады. Үстінде 3-ті 1-ге өтем, 3 болады. 4-тен 3 деп те қалдыруға болады, немесе сіздердің кітаптарыңызда 0,75 деп тұр. 3-ті 4-ке бөлсек 0,75 болады. Болды. Келесі екінші есепті дәл осылай таблицаға қарап шығарамыз. Мен мәндерін бірден жаза берейін, иә. Так, екіншісінде тангенс пи бөлінген 6, жақшаның ішінде синус пи бөлінген 3 плюс косинус пи бөлінген 6 дейді. Тең болады. Так, таблицаларымызды ашамыз. Осыннан тангенс пи бөлінген 6 дегенді мәні бізде 1 бөлінген түбірасты 3 екенін таптық. Көбейтілген синус пи бөлінген 3 дегеніміз түбірасты 3 бөлінген 2 екен, плюс косинус пи бөлінген 6 дегеніміз түбірасты 3 бөлінген 2 болады екен, иә, тоже. Так, сонда тең болады. Мына 1 бөлінген түбірасты 3-ті жазып қоямын, көбейтемін дейді. Жақшаның ішінде мына екеуі бөлімдері 1-дей, сондықтан бөлімі 2 деп жазып қоямын. Түбір 3-ке түбір 3-ті қосатын болсам 2 түбір 3 болады. Сонда түбір 3 пен түбір 3 қысқарады, мына 2 мен 2 қысқарады, менде жауабы 1 болады екен. Келесі үшіншісі, косинус пи бөлінген 4, көбейтілген котангенс пи бөлінген 4 плюс синус пи бөлінген 3 дейді. Бұнда дәл осылай таблицаға барамыз. Таблицадан косинус пи бөлінген 4-тің мәні түбір 2 бөлінген 2 екенін тауып аламыз. Көбейтілген жақшаның ішінде котангенс пи бөлінген 4 дегенім 1-ге тең екен, синус пи бөлінген 3 дегенім түбір 3 бөлінген 2-ге тең екен. Так, тең болады дейміз. Мына жерде түбір 2 бөлінген 2-ні жазып қоямын. Көбейтілген, мына жерде ортақ бөлімге 2-ні келтіретін болсам, сонда бөлімінде 2 болады, алымында 2 плюс түбір 3 болады. Так, енді бұны бір-біріне көбейтеміз. 2-ні 2-ге өтсем, менде 4 болады. Бірден көбейтек, түбір 2-ні 2-ге өтсем, 2 түбір 2. Плюс түбір 2-ні 3-ке, түбір 3-ке көбейтетін болсам, бір түбірдің астына алуға болады. Бір түбірдің астына 2 көбейту 3 дегенім ол түбір 6-ны береді.